Çay birinci. Hayırlı күн, құрметті қоғамдық тыңдалымның қатысушылары, экологиялық заңнамаға талаптарына сәйкес мемлекеттік экологиялық сараптаманы жүзеге асыру процесінде қоғамдық тыңдау өткізу міндеті болып табылады. Бүгін қоғамдық тыңдауда қарастырылатын тақырып премиум стол жауапкершілігі шектеулі серіктестік зауытымен сазбалық карьер үшін атмосфераға ластаушы заттардың рұқсат етілген шығарындылардың жобалық стандарттары жобасы бойынша, оның ішінде атмосфераға ластаушы заттардың рұқсат етілген шығарылатындардың норматив жобасының алғылардың атқару бағдарламасы өндірістік экологиялық бағдарлама нормативті рұқсат етілген Тыңдалым төрағасы мен боламын. Ақтөбе Жылыбаев Қуаныш Абдыхамитұлы, округтік әкім орынбасарымын. Қоғамдық тыңдалым өткізу үшін бізге хатшы сайлау қажет. Қандай ұсыныстар болады? Хатшымыз сіз бе хатшы? Иә, сіз болсаңыз. Хатшы тағайындалды. Сауал Жұмабек Ақмарал. Ұсынылған регламент кім келсе дауыс беруді сұраймын. Дауыс беріңіздер. Келісесіздер ме? Келісесіздер ме? Келісесіздер. Қарсы қалыс жоқ. Құралдан келісім қабылданды. Және де құрметті тыңдауға қатысушылар келесі қоғамдық тыңдау регламенті ұсынылады. Баяндамашыларға сөз сөйлеу 15 минутқа дейін, баяндамаларды талқылау 15 минутқа дейін, қатысушылардың ескертулері мен ұсыныстары 10 минут, қорытынды шығару 5 минут. Ұсынылған регламентке кім келсе дауыс беруді сұраймын. Регламентке келісесіздер ме? Ұсынылған регламентке қарсы жоқ, құралдан келісілді, қабылданды. Тыңдалым қорытындысы бойынша сараптамасы жасалып жобалық материалдар бойынша барлық ескертулер мен ұсыныстар енгізілді. Олармен Алматы облысы табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының сайтында, сондай-ақ қоршаған орта мен табиғатты ресурстардың жай-күйі туралы ұлттық деректер банк сайтында танысуға болады. Бастайтын болсын. Мен қоғамдық тыңдалымды бастау ұсынамын, және баяндамашыға сөз береміз. Рахмет. Ашық кеңестерінде қоғамдық тыңдаулар рұқсат етілген шығындыларға арналған стандартты жобасы Алматы облысы Жамбыл ауданы Қайназар ауылы мекен-жайында орналасқан премиум стол, кірпіш зауыты және саз балшық карьері. Жоба материалдық тапсырыс беруші премиум стол, рұқсат етілген шығарындар стандарттарын жобасын әзірлеуші өндірістік кәсіпкер Тепловик. Жобалық тапсырма негізінде премиум стол, кірпіш зауыты және саз карьеріне алған ПДБ жобасы болады. 2020-2025 жылдарға арналған табиғатты қорғау шараларының жоспары, қалдықтардың басқару бағдарламасы және өндірістік экологиялық бақылау. Бұл өзгерістер қазір проект бойынша жүріп жатқан, ол завод өндірістік 7 миллионнан 5 миллионға қысқартып жатқан жобасы. Бірінші учаскесінде жоба әзірленген жатқан премиум стол кірпіш зауыты жер учаскесіне жеке меншік құқығы туралы қажет негізінде жер учаскесі орналасқан, учаскесі ауданы 1 гектар, бір құрайды Жамбыл облысы Қайназар ауылы мекен-жайында орналасқан. Шығыс жағында екінші участок, ол жаңағы карьера Ұзынағаш ауылдық округінің аумағында, аудандық резервтік жерлерде Ұзынағаш ауылының оңтүстік батысқа қарай 3,5 километр жерде Қайназар деген учаскесіне арналасқан 828-857 метрлік жоталарда орналасқан және трапеция тәрізді пішінді. Суды қорғау аймақтарының болуы немесе болмауы, Ұзынағаш өзені карьерден шығысқа қарай 1200 метр жерде, және Қайназар өзені батысқа қарай 630 метрде ағып өтеді. Кірпіш зауыты мен саздауыт карьері суды қорғау аймағына немесе жер үсті су белдеуіне кірмейді. Учаскенің айналадағы ғимараттарға қатысты орналасуы келесідей: солтүстік бос жер телімі саз балшық карьеріне 660 метр қашықтықта тұрған үйлер, солтүстік шығыста
Бош жер телімі саз балшық карьер, одан кейін 8 метр қашықтықта кірпіш зауытының артында карьер шекарасының 100 метр қашықтықта орналасқан, зират орналасқан. Шығыста бош жер телімі саз балшық карьер шекарасының 107 қашықтықта тұрған үйлер. Оңтүстікте бос жерлер, бош жер телімі оңтүстік батыста нысан шекарасынан 610 метр қашықтықта Қайназар ауылындағы екінші орта мектеп орналасқан. Ең жақын батыста нысан шекарасының 210 метр қашықтықта Қайназар ауылы орналасқан. Солтүстік батысқа қарай тұрған тұрғын үйлер нысан шекарасы 350 метр қашықтықта орналасқан. Ең жақын тұрғын үй ауданы 210 метрде. Зауыт ГОСТ стандартына сәйкес пластикалық қалыптау процесін қолдана отырып қатты керамикалық кірпіш шығарады. Саз қоректендіруден, сумен араластырудан, қалыптаудан, кесуден және табиғи кептіруден өтеді. Содан кейін көмір мен жұмыс істейтін сақиналы пеште күйдіріледі. Процесс ақаулы кірпіштерді қайта өңдеуді, жасыл кірпіштер мен отынды қолмен тасымалдауды және ашық ауада көмір сақтауды қамтиды. Түтін газдарын тазарту кірпіштерін кірпіш зарядтау камерасы мен циклон арқылы өткізу арқылы жүзеге асырылады. Бұл атмосфераға шығындарды алдын ала шаң деңгейін 80-85%-ға түсіріп төмендетеді. Екінші площадкамыз ол жаңа карьердің өзі болады. Карьер коэффициенті 0,48 арналған саз орналасқан. Құрылыс кезеңіндегі 6 ұйымдастырылған және 7 ұйымдастырылмаған шағындардың көзі анықталды. Ол бірінші жаста көмірмен жағатын күйдіру пеші, жаңа кірпіштерді жағатын. Кеңсе пеш бөлмесі көмірмен жағатын пеш, жылыту, офистарды жылытқанға. Жазғы ас үйі бар, 1-2 қазандық пештері бар, жаңа жұмысшыларға тамақ пісіргенге. Көмір сақтау аймағы, қабылдау және сақтау дерек көзі бар. Қоқыс сақтау аймағы, қабылдау және сақтау. Жөндеу жұмыстар аймағы, ол электр дәнекерлеу бар, сваркілер, дизель генератор бар. Жаңа свет өшіп қалған кезде, чтобы пештің өшірмеу үшін. Екінші учаскеде ол жаңағы жер бетін алып тастап, және көшіру, жер бетін алып та шөптерін астынан глинаны алып қайтадан қойып қояды. Соны және қазба және теу жұмыстары бар. Саз балшықты тасымалдау және саз қоймасы бар. Карьер жабдықтары, осы дерек көздері бар. Қазақстан Республикасының экологиялық кодексінің 202 бабының 17 тармағына сәйкес жылжымалы көздерден автокөлік құралдары, арнайы жабдықтар және атмосфераға ластаушы заттар шығарылғандығы нормативтер белгіленбеген. Олар белгіленбейді. Және келесі программа управления отходами. Бұл жаңағы біздің отход бойынша есептейтін болсақ, нысанда келесі қалдық түрлері пайда болды. Ол өндірістік қалдықтар бар, тұрмыстық қалдықтар бар және тамақ қалдықтары бар. Учаскеден сыпырылған қалдықтар бар. Пеште және тұрмыстық пештерде көмір жағудан пайда болған шоқ бар. Қоғамдық қатты қалдықтар қатты бетке қабатта орналасқан арнайы контейнерлерде сақталады және жиналған сайын қоқыс полигонына тасымалданады. Жаңа қолданған бракованный кірпіштер болады, олардың бәрін жол жөндеуге, жол тегістеуге соған қолданылады. Сондықтан жаңа бракованный нәрселердің бәрі ол ешқайда кетпейді, қоқыстардың бәрі қолданылады. Негізгі жалпы 1935 тонна жылына отход шығады. Соның жаңағы 1926 тоннасы жаңағы отход производство болады. Соның жаңа 1925-і өзі жаңа сол жол тегістегенге, жаңа асфальт жоқ жерлерге асфальттың астына қойып есептегенге соған кірпіштердің қалдықтары соған қолданылады. Негізгі жаңағы отход потребление 8 тонна болады. Есеп бойынша смешанный коммунальный расход, жаңағы твердый бытовой отход, который мусор бөліміне алып кететіндердің саны 1,8 тонна. Биологически разлагающие, жаңағы кухонный, жаңағы тамақтан, кухнядан шығатын нәрселердің тамақтардың нелері, ол 7 тоннадай болады примерно жылына. Оның бәрі жаңағы шығарады. 1512-сі жаңағы керамика, кирпич, черепица, строительный материалдарын шығатындар. Зольный астат, жаңағы көмір жақтарынан 413 тонна шығады, шлактар. Сол 413-тің бәрі қолданылады.
Экологиялық контроль бойынша айтатын болсақ, атмосферный воздухқа жаңағыдай квартал сайын замер жасалып тұрады. Жаңағы котельниялардан, кірпішнелерден, граница жаңағы санитарно защитный зоналарда, жаңағы мектептің маңайында и жалпы ближайший орналасқан үйлердің маңайынан атмосфералық замер жасалып тұрады, чтобы ана выбросы асып кетпейтіндей. Оның бәрін контроль жасайды, мониторинг жасайды. Потом одан кейін мониторинг уровня загрязнения почвы санитарно защитный зонада жаңағы нелердің бәрін жерден алынған топырақтардың бәрін анализ жасап, квартал сайын анализ жасап отырады. Так, мен осы доклад бойынша осы болғаны осы. Сұрақтарыңыз болса? Талқылауға көшеміз. Кім сөйлегісі келеді, кімде қандай да бір сұрақтар болса, сұрақ қойыңыздар. Сұрақ бар ма? Менде бір сұрақ болып тұр. Ол жаңағы жылыту күйдіргі қазандық бар ғой, қазандықтан шыққан түтін. Содан құбырдан арнайы фильтр негізі сізге қойылады жылы, иә? Қойылған циклон бар, циклон 15 деген бар, екі циклон бар. Жаңағы ең бірінші этапта сол үлкен зольный осадктардың бәрін ұстайды. Иә. Только 85%-ға дейін түседі. 85%-ға дейін төмендейді. Жақсы. Егер ел бүтінші болмаса, барлық сұрақтар қаржылар болды, біз қорытынды жасауымыз керек. Қоғамдық тыңдауларды өткізу ережелеріне сәйкес кәсіпорын қоғамдық тыңдаулардың нәтижелері бойынша қоғамдық пікірді ескеріп, ұсынылған жоба өзгерістер енгізуге тиіс. Қоғамдық тыңдаулардың хаттамасы атқарушы органдарға беріледі және Алматы облысының табиғи ресурстар және табиғатты пайдалану реттеу басқармасының сайтында, мемлекеттік мекеме интернет ресурсында, сондай-ақ қоршаған орта мен табиғатты ресурстардың жай-күйі туралы ұлттық деректер банкі сайтында жарияланып, қоғамдық тыңдауларды ережеге сай өтті деп есептейміз. Қатысқандарыңызға көп рахмет. Рахмет, жақсы. Ана жаңа қағаз толтырды ғой,